Мен лазерный коррекция жасадым. Қазір 100% көре аламын. Көптеген адамдардың көзі алысты көрмейді, көбінесе катаракта кездеседі. Осы ауруларын барын осы клиникада ота жасау арқылы емдеуге болады. Қош жанардың шырағын жағып берер жаңа тәсілдер. Ол линзалардың түр-түрлері болады, мультифокалды, монофокалды. Әлемде қандай линзалар бар, мысал үшін біз сол линзалардың барлығын қолданамыз. Қимылдамайсын. 29 секунд лазер жұмыс істеп жатыр. Әлемді біз көз арқылы танаймыз. Адам өзінен бастап айналасын қос жанардың күшімен зерттейді. Яғни ақпарат қабылдаушы негізгі орган болса керек. Әйтсе де қазіргі қоғамда көз ауруларына шалдыққандардың қатары көбейіп келеді. Интернет бетінде жарияланған мынандай бір ақпарат бар. Әлем бойынша 100 мың ересек адамның 11 мыңында көздің түрлі дерттері анықталған. 17 жасқа дейінгі балалар арасында бұл көрсеткіш сәл жоғары. Әрбір жетінші баланың көзінің ақауы бар. Туа біткені бір бөлек жүре пайда болғанын қайтесіз. Қимылдамайсын. 29 секунд лазер жұмыс істеп жатыр. Заманауи техникалық инновациялардың дамуымен көз ауруларын емдеу жеңілдей түсті. Нәзік органға операциялар бүгінде түр-түрі жасалынады. Впервые в Казахстане в 2014 году. Қазақстанда ең алғаш рет 2014 жылы екі жаңа технология енгізілді. Олар Relax Smile тәсілі арқылы жасалатын рефракционды, лазерлі хирургия және кератоконус дертін емдеуге бағытталған кросслинкинг технологиясы. Бұл технологиялардың артықшылығы операция деп аталғанымен ешқандай тілік жасалмайды. Одан кейін көздің қалпына келуі де тез. Адам денсаулығына еш залалы жоқ, кері әсерінің болуы да екіталай. Маман тілге тиек еткен жаңа әдістердің табиғатын ажырата кетсек. Relax Smile дегені өзгелерге қарағанда өте дәл, әрі органның кез келген тереңдігіндегі ұлпасына жете алатын лазерлі операцияның түрі. Жақын маңындағы тамырлы қабықтарға зақымын тигізбей өтеді екен. Кросслинкинг тәсілі көздің мүйізге қабығын шынайнаны қалыңдату процесі. Кератоконусы. Поскольку мы занимаемся рефракционной лазерной хирургией, к нам часто обращаются пациенты. Кератоконус деп аталатын ауру кезінде көздің шынайнасы жұқарып кетуді. Соның салдарынан адамның көзі бұлдырлай бастайды. Бұл дерттің табиғаты әлі күнге дейін ғылыми негізде толық зерттеліп болған жоқ. Қандай факторлар әсер ететінде айталмаймыз. Бір анығы, әдетте науқастар ауру асқынған кезде көмек сұрап келіп жатады. Айжан Али Ақпарова бұл салада 22 жылдан бері жүр. Көз ауруларының неше түрін көрді. Диагнозды қоюдан бастап, оны емдеу, операция жасау өте ыждахаттылықты қажет ететін іс. Білікті маман заманауи медициналық ем амалын игеру үшін 2 жыл бұрын ғана Словакия мен Чехияға барып арнайы курстан өтіп келді. Бұл тәсілдердің өзі Батыс Европада 10 жылдай бұрын ғана қолдана бастады. Ойлап тапқан неміс офтальмологтар екен. Пациент к нам обращается через консцентр. Науқас алдын ала жазылады. Тексерістен өткізу, диагноз қою, операция жасау бәрі бір жерде жасалынады. Еліміздің өзге өңірлерінен келіп жатса, азаматтарға жатар жерін әзірлеп қоямыз. Жүріп тұрар көлігінде ұйымдастырып береміз. Операция жасалғаннан кейін бір айдай науқас біздің бақылауымызда болады. Әлбетте, мұндай жақсылық тегін болмаса анық. Елімізде офтальмологиялық клиникалар аз емес, бағаларды әдетте бірдей боп келеді. Бір айтары, өз елімізде жасалынатын операциялардың құны жарнамасы жарып тұрған сол ресейлік клиникалардағы дәрігерлер жасайтынан бірнеше есе арзан. Оған қоса отандық мамандардың кепілдігі де бар. Саламатсыз ба. Мен кеше лазерный коррекция жасадым. Мен бүгін дәрігерім қабылдауына келдім. Скажите, Сыздық Айман. Айман Сыздықоваға кеше ғана көзіне операция жасалды. Бүгін қаралуға келіп тұр. Көзімнің көру қабілетін қалпына келтірейін дегем. Мен мектеп кезінен бастап
көзілдірікпен жүрдім, одан кейін линзамен қолдандым, мен лазерный коррекция жасадым. Қазір 100% көре аламын. Операция дегенде естігенде кім үрейленбейді. Мамандар қалай боларын бәрін түсіндіріп беріпті. Қорыққанында бекер 20 минутта шаруа бітті. Жоқ, ауру сезімі болған жоқ. Себебі маған обезболивающий дәрілер тамызды. Тек тамшылар арқылы ешқандай басқа процедура, укол жасау, онда ештеңке наркоз деген болған жоқ. Операцияның алдында ВИЧ гепатитке анализ тапсыру керек. Және жалпы қан анализін тапсыру керек. Операция жасалған күні я басым кішкене ауырды, бірақ мен обезболивающий дәрілер іштім. Таңертең тұрғанда жақсы болдым. Көзім де жақсы, өзім де жақсы болдым. Біздің клиниканың бағыты ол көздің көрмеуін лазермен немесе хирургия жолымен түзету. Көптеген адамдардың көзі алысты көрмейді, кейбір адамдардың көзі жақынды көрмейді. Үлкен кісілерді алатын болсақ, ол кісілерде көбінесе катаракта кездеседі. Осы аурулардың барын осы клиникада ота жасау арқылы емдеуге болады. Лазер түрлерін алатын болсақ, көзді көрмеуін түзететін лазерлердің түрлері көп. Мысал үшін ФРК деген операция бар бізде. Оны жасаймыз, ол байланысты қандай адамның көзінде ақау бар. Және фемтосекундный лазермен жасайтын аурулар бар, группаларға бөлеміз. Лазермен лазик деп айтамыз, стандартный лазик. Онымен жасайтын адамдар бар. Бір дерек келтіре кетейік. Бір клиникада бір жылда жасалынатын тек лазерлі операцияның саны 4000-дай, әдетте ол дерті аса асқынбаған науқастар. Ал катаракта болып тас қараңғыққа бара жатқандар мен көзіне ақ түсу сияқты дертін асқындырып алғандар да аз келіп жатқан жоқ екен. Миопия деген бұл өте ең көп кездесетін диагноз. Мысал үшін біздің осы 21-ші ғасырдың ауруы боп атала деп айтсақ та болады ауруы. Бұл диагноз әртүрлі болып келеді, мысал үшін деңгейі, минусының деңгейі диоптрия деп айтамыз ғой, минус 1-ден, минус 0,5-ден, ол минус 20-дан да асып кетеді. Миопиясы өте үлкен болмаса, фемтосекундный лазермен де алып тастауға болады, мысал үшін тазартуға болады. Миопиясы өте жоғары болып келіп, 20-дан асық болады, минус 18, минус 16. Бұл әрине лазерге келмейді бұндай пациенттер. Ол көздің ішіне табиғи линза саламыз. Бифакия деп аталады. Ондай операцияларды да жасап келе жатырмыз. Біз мысал үшін 2017 жылда алатын болсақ, 130-дан астам операция жасаппыз осындай адамдарға. Ол линзалардың түр-түрлері болады. Мультифокалды, монофокалды. Әлемде қандай линзалар бар, мысал үшін біз сол линзалардың барлығын қолданамыз. Дәрігердің бір байқағаны бар. Көзі бұлдырлайды деп көмек сұрап келетіндердің арасында жеткіншектердің қатары артқан. 5-ші сыныпқа дейінгі шамамен 10 жасқа толмаған 10 баланың біреуінде миопия деп аталатын ауру анықталса, ол жастан сәл асқан жеткіншектердің 5-еуінің біреуінен көзінің ақауы шығады. Миопияға көбінесе қазіргі кезде гаджеттер өте көп. Балаларымыздың компьютерде отыру өте көп, мониторда жақын аралықта жұмыс істеу. Және салауатты өмірдің бұзылуына. Көбінесе балалар далада ойнаудың орнына үйде осы мониторда әртүрлі ойындар ойнап отырады. Немесе қазіргі мектеп программасын алатын болсақ, барлығы компьютермен байланысты. Өте көп жақын аралыққа жұмыс жасайды балалар. Негізінде біз қанша демаламыз, қанша рет демаламыз, сонша рет біз көзді жыпылықтатуымыз керек. Жақын аралықты оқып отыр, жұмыс істеп отырған кезде ол кішкене бұзылады. Сондықтан көздің ең жоғарғы қабығы, роговица деп айтамыз, ол өте-өте осы влаг, ылғалдық жетіспейді. Соның арқасында адамның көзі шаршайды. Әрбір сағатта үзіліп гимнастика жасау керек. Қожанардан қуат кетпес үшін дәрігер қарапайым кеңес берді. Бала гаджеттерде көп отырмауы керек. Онсыз болмаса, әлсін-әлсін көзге жаттығу жасап тұру шарт. Түбегейлі болмаса да дерттің асқынып кетпесіне әсері зор.